Достар, баршаңызға сәлем. Бүгін біз фунчоза салатын дайындайтын боламыз. Бізге керек заттар: фунчоза, чим-чим приправасы, ет, укроп, светофор переці бұрышы, қияр және де сәбіз. Және қуыруға кішкене сумай, яғни сұйық май қажет болады. Етті осылай жіңішке тілімдерге кесіп алды. Міне қарап өттіңіздер. Содан соң сәбізді теркадан өткізесіздер. Огурцы менен светофор бұрышын жіңішке тілімдерге кесесіздер. Енді бастаймыз салатымызды. Бірінші майды қыздырып, оған етті қуырып аламыз. Етті жақсылап қуырғаннан кейін үстіне кішкене тұз себесіздер. Сосын барып сәбізді қосасыздар. Ет пен сәбізді қуырасыздар. Кішкене сәбіз қуырылғаннан кейін үстіне жаңа жіңішкелеп тураған светофор перецімізді қосатын боламыз. Міне сәбізіміз қуырылып жатыр. Кішкене қара бұрыш қостым. Қазір енді үстіне светофор бұрышын салатын боламыз. Және кішкене ғана қуырамыз. Кішкене перец қатты қуырып жібермейсіздер, жұмсартпай, кішкене ғана бір қуырып жіберу керек болады. Араластырып жақсылап. Мінекей біздің қуырылған етіміз бенен көкөністеріміз дайын болды. Алдын ала фунчозаны пісіріп аласыздар. Мінекей пісіп тұрған дайын фунчоза. Оның үстіне жаңа қуырылған ет пен көкөністерді қосатын боласыздар. Етті қосып араластырып аласыздар. Содан соң үстіне туралған қиярды қосасыз. Одан кейін жаңағы фунчозаға арналған чим-чим приправасымен араластырып, үстіне укропты себетін боласыздар. Қалауларыңыз бойынша, егерде соя қосқыңыз келсе, соевый соус 1-2 ас қасық қосуға болады. Мен қоспадым, өйткені балалар онша ұнатпайды. Сондықтан бұл жолы мен соевый соуссыз жасадым. Бір жасағанда шығады, жасап көріңіздер, барлықтарыңызға ас болсын.